ورزانا әйел адамдар егер жүкті болатын болса ұстаздарымыз айтатын 3 айға дейін балаға қатты қорек керек болады дейді 3 айға дейін жаңадан көтерген әйел 3 айға дейін ана баланың даму процесі қатты жүреді екен да осы кезде ұстамай қойған дұрыс болады өйткені ана балаға керекті жаңағы дүние жетпей қалады да жаңағы сөйтіп сол 3 айға дейін ары қарай енді елімізде жаңағы өзі әр маманы бар білімді врачтар бар мысалы үшін сол өзінің врачтары қандай фатуа береді сонымен жасайды екіқабат әйелге сенің денсаулығың ораза ұстауға жарамайды деп врач айтып жатыр ма онда ұстамай ақ қойыңыз ұстамай ақ қойса рұқсат оған жүкті әйелдерге дегенмен ол не істейді босанғаннан кейін жаңағы намаз оқитын уақыты келгеннен кейін осы оразада қарыз уақыттарын өтеп береді өтеп береді бұл жүкті әйелдерге түсінікті болды деп ойлаймын ал енді босанған емізулі бала емізетін әйелдерге балаңыз жаңадан туылған жаңағы кішкентай болатын болса сүт жетпей қалуы мүмкін ғой ол кезде ораза ұстамасаңыз дұрыс та не істейді жалпы баласы қосымша тамақ ішпейтін адамдар бар ғой иә қосымша түсіндіре алдым ба сырттан басқа жаңағы бір нәрсе шайнап беріп жегізіп бала әлі сондай уақытқа жетпеген болса ол әйелге жай ораза ұстамай ақ қойған болады да өйткені балаға жаңағы қорек жетпей қалады ғой ал енді бала 2 жасқа жеткен жаңағы қосымша тамақ жей алатын болса онда оразаңыз бекерге қаза қылмай ораза ұстаңыз 1 жастағы бала болса да көп әйелдер өздері біледі кейбір әйелдердің жаңағы не болады денсаулығы мықты баласы да жаңағы тамаққа шыдамды болатын болса әйел адам ораза ұстаса жақсы өйткені оның кейін қазасы бар ғой бәрібір иә кейін ораза айында ораза ұстамаған әйелдерге кейін қазасын өтеп алады кейін қазасын өтейді